Қазақ әдебиетінің классигі балаларға менің атым қожа, балалық шаққа саяхат сынды құнды шығармалар жазып қалдырған жазушы Бердібек Соқпақбаевтың 90 жылдық мерейтойы Алатау етегінде тойлануда. Жазушы көпшілікке қожадай мәңгілік кейіпкерді жанардай нәзік сезім есін сыйлады. Шекарада орналасқан шапшағын қос төбесін күллі елге таныстырды. Жазушының мерейтойына арналған салтанатты жиында әдебиет және өнер қайраткерлері бас қосып, Соқпақбаев әлемін сөз етті. Шығармалар әлемнің 60 тіліне аударылған жазушының есімі күллі түркі жұртына таныс. Талай бала Соқпақбаев шығармаларын оқып өсті. Әуелі мерейтой жазушының туып өскен ауылында басталған еді. Ал Алматы қаласындағы салтанатты жиынға келгендер қаламгердің көз түрісінде лайықты құрмет көрмегенін, мінезі тік, батыл болған, әсіресе еңбектерінде қоғамдағы ашы шындықты көрсете білген тұлға деп естеліктерімен бөлісті. Бердібек ағамызға да жаздырған жоқ, бірақ жазды, бастырды. Міне осы жағынан қарағанда бүгісінің әдебиеттегі батыр екен, ер екен. Бірақ ешқандай сыйлықта, ешқандай ештемеді алмай кетті. Есесіне халқы риза, оқырманы риза, ұрпағы риза.